Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Алдымен әдеттегідей аңдатпаға шолу жасайық. Спасскідегі саяси қуғын-сүргін құрбандарына арналған ескерткіш кешенінде еске алу шарасы өтті. Атышулы шенеунік Ерлан Өтешев қайта тергеу абақтысына қамалды. Мас күйінде көлік жүргізіп, бір адамды қағып өлтірген бұрынғы лауазымды тұлға бұл жолы пара алды деген күдікке ілікті. Ұлы жеңіс күнінде автошеруге қатысқан 10 көлік иелеріне жол ережелерін бұзған үшін айыппұл салынды. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Мамырдың 31-і саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні. Осыған орай бүгін Спасскіде орналасқан саяси құрбандарға арналған мемориалды кешен жанында еске алу іс-шарасы өтті. Бұл күні кеңес заманында қазақ жеріне қуғындалған шетел азаматтарының туған туыстары мен жақындары келіп, ескерткіш басына тағзым етті. Іс-шараға облыс әкімі Ерлан Қошанов та қатысты. Жазықсыз жаланың құрбаны болғандарды бір минут үнсіздікпен еске алған көпшілік ескерткіш басына гүл шоқтарын қойды. Салтанатты рәсімнен соң сөз алған аймақ басшысы Ерлан Қошанов сын сағаттарында елінен қолған саяси құрбандардың өмірі мен ерен ерліктері ешқашан ұмытылмайтындығын айтты. Ұлт санасының кілті болған арыстарымызды қамап, әр саладағы мықты деген ұлт әлеуетінің көзін құртты. Бүгінгі тарихшылардың айтуынша, сол зобалан жылдар өсуімізді, дамуымызды бір ғасырға тежеді. Біз арыстарымызбен бірге алтын ғасырымызды жоғалттық. Ол тарихи шындық. Содан бері міне бір ғасыр өтсе де, соның жарасы әлі де жазылған жоқ. Ол жарасы біздің жүрегімізде. Сондықтан біз жазықсыз жапа шеккен құрбандардың алдында ғұмыр бойы бас иеміз. Спасскідегі ескерткіш тақталында жиналған кәріс, шешен, венгер, неміс, румын ұлтының өкілдері ата-бабаларының рухына дұға бағыштады. Шетелдік қонақтардың ішінде әке шешесі осы Спасск лагеріне қудаланған венгриялық Эрджабет Менцертте кездестіріп қалдық. Мен Қазақстанда алғашқы рет болып тұрмын. Бүгінгі шараның маңызы зор деп ойлаймын. Себебі өткенімізді білмей болашаққа жол жоқ. Мен әке шешем де әскери қуғынға ұшыраған. Ол кісілер осы Спасск және Жезқазғанда болған. Сондықтан бұл жерді өз көзімен көрейін деп шештім. Біздің Венгрияда 5 жыл болды саяси құрбандар күнін мемлекеттік деңгейде атап өтеді. Ал басқа балалар сияқты перзентханада емес лагер қабырғасында дүние есігін ашқан Екатерина өткенін ауыр күрсініп еске алады. Кеңес үкімет әкесін халық жауы деп таныған соң құрсақтағы баласына да қарамай жұбайында лагерге тоғытқан. Тас лагерде дүниеге келген Екатерина әке шешесінің ақталып шыққаннан кейін өмірлерде жақсы болмағандығын айтады. Ребенком с мамой. Мен Бидайық деген жердегі колонияда дүниеге келгенмін. Кейінен анамды ақтас қауыстырған болатын. Есімде қалғаны жасыл түске боялған суық бөлме ғана. Аналарымызды жұмысқа жібергеннен кейін нанды шүберекке орап аузымызға тығып қоятын. Бізді құтқарған 1950 жылғы екі қабат әйелдер мен баласы бар әйелдерге арналған заң болды. Тарихи деректерге сүйенсек, қудалау кезеңдерінде қазақтың 3-тен 2-сі ажал құшып 1,5 миллион ғана тірі қалған. Қуғын-сүргін жылдары атышулы ел аузында қарлаға талып кеткен Қарағанды лагері ашылды. Ал Спасск кенішінде әскери тұтқындардың арнайы лагері болған. Сұрапыл жылдары жалпы кеңес одағы бойынша 4 миллион адам жазықсыз сотталған. Оның 1 миллионға жуығы ату жазасына кесілген. Елбасының жарлығымен Қазақстанда 1997 жылы мамырдың 31-і саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні болып жарияланды. Жанайдар Мекен, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күніне орай Михайловка ықшамауданында қаралы митинг өтті. Дәстүрлі еске алу рәсіміне қалалық әкімдік, дін өкілдері және репрессия құрбандарының туысқандары мен қала тұрғындары қатысты. Зерттеушілердің мәліметінше, сталиндік репрессия 1921-1954 жылдар аралығында болған. Осынау зұлматта аймағымызда 3 миллионнан артық адам жазаланып, 700-ден астамы қаза болған. Мария Аверьянова да сол зұлматтың куәгері. Мария әжей 1930 жылы туған. Репрессия жылдары осынау отбасының бар дүние мүлкін тартып алып, көпшілікпен бірге олар да тауқыметті бастан кешеді. Сол кездегі ауыр кезеңді еске алу өте қиын, дейді кейуана. Старший, два брата. Отбасымызда екі ағам, әпкем болды. Біздің сиырымыз екі ата.
халқымыз, жүрейміз болатын. Соның бәрін халық жауы ретінде кенес үкіметі тартып алды. Қасымызда жүрген адамдарды айдап алып кетіп жатты. Мен сол кезеңге, қоғын сүргінге қоя болдым. Ол кезді еске алғым келмейді. Жылдағы дәстүр бойынша қуғын сүрген құрбандарын еске алу рәсімі Михайловкадағы ескерткіштің тұсында ұйымдастырылды. Бұл ескерткіштің маңайына 1930 жылдары ашаршылықтан жазықсыз жаладан құрбан болғанда жерленген. Еске алу рәсіміне қала тұрғындары жиналып, қуғын сүрген құрбандарына құрмет көрсетті. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров бүгінгі ұрпақ жазықсыз жала құрбандарының рухына тағзым жасау қажет дейді. 31 мамыр тарихи мәні бар ерекше күнге айналды. Себебі бұл күні кезіндегі тоталитарлық жүйеден қаза болған, қуғын көрген жасықсыз жандарды еске алып, олардың рухына бас иеміз. 1921 жылдан басталған тәркілеу, сібірге айдау, ашаршылық, репрессия құрбандары, жазықсыз абақтағы қамалы үрдісі 1954 жылға дейін жалғасты. Жаппай қуғын сүргін кезең Сталин дүниеден өткен соң аяқталды. Репрессияға ұшырағандардың көпшілігі Қарағанды лагеріне жіберілді. Қарағанды ауыр кезеңдегі зұлматқа куә болған қала дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Серік Ахметов пен тағы 4 экс-шенеуніктен үкіметке келтірген шығынды қайтаруды талап еткен Қарағанды қаласы әкімінің арызы сотта қайта қаралды. Апелляциялық шағым түсірген бұрынғы премьер-министр бүгін бұл істі қарауды тоқтатуды сұрады. Өйткені сотқа қатыспаған 5 айыпталушының қорғаушылары сотқа арыз түсірген Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіровті тиісті емес жауапкер деп санайды. Сотқа келтірілген дәлелдері де жеткіліксіз дейді. Сондықтан үкіметке келтірілген шығын ретінде 17 миллион теңгені өндіруді сұраған қала басшысының арызын қанағаттандырмай, алғашқы сот үкімін өзгертуді сұрайды. Жарық шамдарын екесеге қымбат орнатып, үкіметке залал келтірді деп бұрынғы премьер-министр Серік Ахметовтен 202 миллион теңге өндірілуі тиіс болған. Сот шығын көлемін 148 миллионнан 17 миллион теңгеге дейін қысқартқан еді. Айта кетейік, экс-премьер Серік Ахметов рақымшылыққа ілігіп, жазасы 10-нан 8 жылға қысқарған болатын. Бұрынғы шенеуніктің өтелмеген әлі 4,5 жылы қалды. Соттың айыпталушыдан 17 миллион 310 теңге өндіру туралы шешім қабылдауы заңға қайшы. Өйткені арызданушы Серік Ахметовтың үкіметке шынымен де залал келтіргенін растайтын бірде-бір құжат әкелмеген. Ал бізде 5 айыпталушының бұл іске қатысы жоғын дәлелдейтін қағаздар бар. Ал атышулы шенеунік Ерлан Өтешев қайта тергеу абақтысына қамалды. Мас күйінде көлік жүргізіп, бір адамды қағып өлтірген бұрынғы лауазымды тұлға бұл жолы пара алды деген күдікке ілікті. Бұған дейін Теміртау қаласындағы Оқжетпесті коммуналдық мекемесін басқарған Ерлан Өтешев су және жылу құбырларын нарықтағы құнынан екесе қымбат бағамен сатып алған. Ал қалған ақшаны қалтасына басып отырған. Әзірге ұрланған қаржы көлемі белгісіз. Ерлан Өтешев жұмыс орнынан ұсталып, тергеу абақтысына қамалған. Еске сала кетейік, экс-шенеунік Қарағанды облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы болған. 2013 жылы ақпанның 18-інде Ерлан Өтешев көлікті мас күйінде басқарып, екі бірдей көлікпен соқтығысқан еді. Салдарынан көліктің бірі аялдамада тұрған адамдарды қағып кеткен. Кесірінен бір адам сол жерде мерт болып, тағы төртеуі ауруханаға түскен болатын. Ұлы жеңіс күнінде авточеруге қатысқан 10 көлік иесіне жол ережелерін бұзған үшін айыппұл салынды. Кейбірі тіпті бірден 2 түбіртектен алғандарын айтады. Айыппұл төлемінің ең төменгісі 11 354 теңге. Бірақ ұйымдастырушылар мәселе шешімін таппайынша ешқандай ақша бермейміз деп отыр. Қызыл түске тоқтау жолағынан өтіп кеткен үшін айыппұлдар тұрғындарға жеңіс күнін атап өткеннен кейін келе бастаған. Сондағы автошеруге 200-ге жуық автокөлік қатысқан болатын. Ұйымдастырушылар кортеждің жүруін жол сақшыларының өзі қадағалағанын айтады. Енді Дарья Шерер айыппұлдардың заңсыз келгенін дәлелдеу үшін полиция қызметкерлерінің автошеруде болғанын растау керек дейді. Барлығымен келісіп қойғамыз, автошеру қатысушылары жасыл түске жүріп отырған. Қай жерде қандай ереже бұзғанымызды түсінбей қойдым. Бірақ әзірге автошеру қатысушылары айыппұлдарын төлеуге асықпайды. Бұл мәселенің қанығына жету үшін Дарья Шерер ішкі істер департаментіне жүгініпті. Бірақ әлі жауап жоқ дейді. До сих пор не можем разобраться с этими штрафами. Әлі күнге дейін мәселені шеше алмай келеміз. Бізді кабинеттен кабинетке сұрады. Біресе анау құжатты, біресе басқа қағазды сұратады.
Оксана Игнатьева автошеруге осмен 3-ші жылға түсіп отыр, бірақ осыған дейін мұндай келеңсіз жайттар болмағанын айтады. Женіс күнінде соғыс ардагерлерін құрметтеймін деп басы бәлеге қалған әйел, жол сақшылары берген 2 айыппұлдың біреуінде төлемеймін деп отыр. Біз осымен 3-ші жыл қатысып отырмыз. Бұған дейін ешқандай айыппұл келмеген. Біз осылай болады деп ойлаған жоқпыз. Ал ішкі істер департаментіндегілер әлі тексеріліп жатқанын айтады. Нақты жауап тергеу амалдары аяқталған соң белгілі болады дейді. Келулерін сұрайды. Өткені ол әкімшілік полиция басқармасының қызметкерлері сол жерде орналасқан бейнебақылау камераларын қарап, егер де сол күні сол жерде жергілікті полиция қызметі, яғни жол патрульдік полиция қызметкерлері тұрып, олар өздері өткіріп тұрған жағдайда әкімшілік айыппұл қысқартылады. Ал егер ол жерде жол патрульдік полиция қызметкерлері болмаса, бағдаршам қалыпты жағдайда, жанып тұрған жағдайда, ол кісілерге әкімшілік айыппұлды төлеуге тура келеді. Полиция қызметкерлері мәселені бақылауға алатындарын айтады. Ал автошеру қатысушылары келеңсіз жағдай енді қайталанбайды деген сенімде. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Теміртау қаласынан 20 шақырым жердегі Ақтау елді мекенінде тұрғын үйлердің бірінде баспалдақ құлады. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Оқиға орнына Теміртау қаласының әкімдігінің өкілдері келіп, тексеріс жүргізді. Нәтижесінде шенеуніктер тұрғын үйдің қолданысқа жарамсыз екендігін анықтаған. Ғимараттың қабырғалары айтарлықтай жарылып, іргетасының да тозығы жеткен. Тексеріс барысында тұрғын үйде 14 адамнан тұратын 7 отбасының тұрып жатқандығы анықталды. Олардың басым көпшілігі мұнда заңсыз қоныстанған көрінеді. Бүгінгі таңда қолданысқа жарамсыз үй электр желісі мен ауыз судан ажыратылып тасталды. Тұрғындар жақындарының үйлеріне орналастырылған. Ал Қарағандыда 4 жасар бала абайсызда 6-шы қабаттағы пәтердің терезесінен құлады. Ауыр жарақаттарының салдарынан сәби аурухана төсегінде көз жұмды. Айта кетейік, 2016 жылдан бері шаһарымызда көп қабатты үйден балалардың құлап кету оқиғасы бойынша 16 іс тіркелген екен. Тағы бір оқиға 28-ші мамыр күні Теміртау қаласында орын алған. 6-шы қабаттағы терезенің шыбын шіркейден қорғайтын торшасын ұсталынып тұрған бала оқыстан құлап кеткен. 4 жасар бүлдіршін жедел ауруханаға жеткізілді. Баланың жағдайын дәрігерлер өте ауыр деп бағалап отыр. Осы ағымдағы жылдың мамыр айының 28 мен 29 жылы бізде Қарағанды қаласы және Теміртау қаласында 2 оқиға болды. Бұл 2013 жылғы балалардың 6-шы қабаттан құлауына байланысты оқиғалар. Бұл биылғы 2017 жылға бірінші рет болып отыр. Теміртау қаласындағы оқиға 6-шы қабаттан 2013 жылғы бала құлаған. Ол бала қазіргі таңда жансақтау бөлімінде емшарадан өтіп жатыр. Қазіргі жағдайда жағдайы ауыр. Аталмыш оқиғаларға байланысты облыстық төтенше жағдайлар департаменті қала тұрғындарына балаларды қараусыз қалдырмауды ескертеді. Және көп қабатты үйлердегі терезе маңында орындық, басқа да баланың бойы жететіндей жиһаздарды қоймаған абзал. Сондай ақ шіркейден қорғауға арналған терезелердегі торшалардың бала салмағын көтере алмайтынын ескерген дұрыс. Мүмкін болса бала бойы жететін терезе мен балкон есіктерінің тұтқасын алып қою керек. Естеріңізге сала кетейік, соңғы 1,5 жылдың ішінде тіркелген 16 оқиғаның екеуі бала өлімімен аяқталды. Отыр. Жанайдар Мәкен, Жасылық Нұрттай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Еліміздің жас буын өкілдерінің мемлекеттік рәміздерге деген құрметі ерекше. Оның бірден бір дәлелі ретінде Нұр Отан партиясының облыстық филиалында рәміздеріміздің 25 жылдығына орай жастардың патриоттық форумы өтті. Аталмыш іс-шараға облысымыздың аудандары мен қалаларынан белсенді жастар қатысты. Мемлекеттік рәміздердің 25 жылдығына орай, толуына орай жастар патриоттық форумы өтуде. Бұл форум негізгі мақсаты жастарды ең алдымен адалдық пен еңбексүйгіштікке, отан сүйгіштікке, патриотизмге тәрбиелеу болып табылады. Жалпы форумға аймағымыздың жақын деген аймақтарынан қатысып отыр. Аудан қалаларынан форум аясында осы еліміздегі мемлекеттік рәміздердің орны қаншалықты ерекше, оны жастар тәрбиелеуде қандай орын алатыны туралы сөз көтерілетін болады.
Қазақстанның мемлекеттік рәміздері алғаш рет 1992 жылдың 4-ші маусымында заңды түрде бекіген болатын. Содан бері ел өміріндегі маңызды оқиғалардың бәрінде әнұран шырқалып туымыз көкке көтеріліп жүр. Аймақтық форумға қатысқан студенттер мен мәслихат депутаттары да өз сөздерінде ел нышандары кейінгі жас буынның санасында патриоттық идея қалыптастыруы керек дейді. Форумға қатысушылардың ішінде сөз сөйлеген коммерциялық колледж студенті Юрий Михулянның ұлты орыс. Дінімен тілі басқа болса да, өз тұрып жатқан елдің салт-дәстүрі, нышандарын айрықша құрметтейтін жас, өзін нағыз патриот санайды. Өзім патриоттын деп есептеймін деп айттым, өйткені мен, мысалы, қазақ тілін үйрендім, және оны әрғатай дамытуға өз үлесімді қосып жатырмын. Сонымен қатар мен қазақтың ұлттық аспабы қобызда ойнаймын, сондықтан мен өзімді патриот деп есептеймін. Айта кетейік, Қазақстан Республикасының ата заңында мемлекеттік рәміздер ту, елтаңба, әнұран деп көрсетілген. Аталмыш нышандарды республикамыздың кез келген азаматы мен азаматшасы айрықша қастерлеп қорғауға міндетті. Шани Драмакин, Исламбек Оспандастан, Шани, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Қаламызда 2017 жылдың ең үздік медбикесі анықталды. Биыл бұл атаққа Саран қалалық орталық ауруханасының медбикесі қол жеткізді. Байқау жеңімпазына облыс әкімінің арнайы сыйлығы беріледі. Аталмыш шара халықаралық медицина қызметкерлерінің кәсіби мерекесі күніне орайластырылған. Мейірбикелердің арасындағы дәстүрлі байқауға қатысуға тілек білдірушілердің саны жыл сайын артып келеді. Сол себепті де іріктеу екі кезеңнен тұрды. Алғашқы кезеңнен сүрінбей өткен 15 медбикенің ақтық додадағы сайысын әділ қазылар бағалады. Шараның мақсаты ақ халаттылардың кәсіби біліктілігін арттырып, қызмет сапасын жақсарту дейді ұйымдастырушылар. Конкурс бұрын бүкіл облысты өтті, қаланы өтті. Ең таңдаулы 15 маман бүгін конкурс келіп отыр. Сондықтан жарыста қатысқандарға сәттілік тілеймін, мыңнан жүріп, жүзден тұлпар деген. 2017 жылдың ең үздік медбикесі атағын Саран қалалық орталық ауруханасының қызметкері Ирина Шперлин келенді. Жеңімпазға облыс әкімінің арнайы сыйақысы беріледі. Ал үздік үштікке іліккен жүлдегерлер Омбы қаласында өтетін тәжірибе алмасу курсына қатысып, білімін жоғарылату мүмкіндігіне ие болды. Айжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Балаларды қорғау күніне арналған мерекелік іс-шаралар легі басталып кетті. Бүлдіршіндерге арнап ашық есік күнін өткізген облыстық ішкі істер департаментінің қызметкерлері кішкентай қонақтарға арнап мерекелік бағдарлама ұйымдастырды. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Бүлдіршіндер асыр салып ойнап, би-билеп мерекені тойлауды бастап кетті. Балаларды қорғау күні қарсаңында ұйымдастырылған бағдарлама облыстық ішкі істер департаментінің саптық жиын алаңында жалғасын тапты. Мұнда бүлдіршіндер мен ата-аналар түрлі сайыстарға қатысып, полиция қызметкерлерінің жұмысымен танысты. Халықаралық балаларды қорғау күні 1950 жылдан бері аталып келеді. Біріккен ұлттар ұйымының қолдауымен балалардың өмірін, құқығын, денсаулығын қорғау әлем елдерінің басты бағыттарының біріне айналды. Салтанатты шараға арнайы келген ішкі істер департаментінің басшысының орынбасары балаларды құттықтап жылы лебізін білдірді. Планетамыздың ең кішкентай тұрғындарының мүдделері мен құқықтарын қорғау. Өйткені оларды ренжіту және қауіп төндіру оңай. Сондықтан да өз көрсеткен ұрпақтың дамуына және рухани ағартушыларға қолдау көрсетіп, олардың өмірін жарқын және қызықты етуге біздің басты парызымыз деп ойлаймын. Қымбатты балалар, сіздерге өмірдегі барлық жастар тілеймін және оқуға үлкен ескерткіш етіңіздер, бақытты, мейірімді және адал азаматтарға ескерткіш өсіңіздер. Бұл күні арнайы мақсаттағы жасақ қызметкерлері де әдеттегіден бөлек жылы шырай танытып, балалармен бірге түрлі ойындарды ойнады. Бүлдіршіндер тәртіп сақшыларының қару жарақтары мен сауыт саймандарын көзбен көріп, қолмен ұстау мүмкіндігіне ие болды. Кездесуден кейін болашақта полицей болуды армандайтын балалардың саны артатындығы анық. Мерекелік шарадан бөлек бүлдіршіндерге тәтті дәмділер мен арнайы сыйлықтар таратылды. Айжан Ералықызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ағымдағы жылы маусымның бірінде энергетика министрі Қанат Бозымбаев өңірлерде бейнеконференция байланысын қамтамасыз ету арқылы халық алдындағы есеп беру кездесуін өткізеді. Кездесу барысында бас энергетик министрліктің қызметі туралы баяндайды және сұрақтарға жауап береді. Есеп беру кездесуі Астана қаласындағы қазмедиа орталығы ғимаратының киноконцерт залында өтеді деп жоспарланып отыр.
сұрақтар және ұсыныстар туындаған жағдайда экранда көрсетілген телефон нөмірлері бойынша хабарласуды, немесе оларды электрондық мекенжайларына жіберуді сұраймыз. Сонымен қатар проблемалық мәселелерді аталмыш министрліктің сайтында жұмыс істейтін энергетика министрінің халық алдындағы есепті кездесуі форумында талқылауға болатындығын хабарлаймыз. Және бір хабарландыру. Сенбі күні Қарағанды қаласының орталық көшелері уақытша жабылатындығын хабарлаймыз. Маусымның 3-ші күні Арманға жол жартылай марафонының өткізілуіне байланысты сағат 8:00-ден 13:00-ге дейін Республика даңғылының Мұқанов көшесінен Момышұлы көшесіне дейінгі бөлігі жабылатын болады. Көлік қозғалысы Тәттімбет, Мұқанов көшелері және 7-ші магистраль бойынша жүргізіледі. Қала әкімдігі уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін алдын ала кешірім сұрайды. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандайда маңызды жаңалықтарыңыз бен бөліскелеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.